Алматының Алатау ауданында биыл жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 6 білім мекемесінің құрылысы басталады. Бұл орын тапшылығы мәселесін 2 есеге дейін азайтпақ. Қала әкімі Ерболат Досаев Алатау ауданы тұрғындарымен кездесуінде осылай деді. Ал құрылысы өткен жылы басталған оқушылар сарайының жұмысы биыл жыл соңына дейін бітеді. Пайдалануға берілсе, жастардың рухани, мәдени дамуының орталығы бір аптада 5000-нан аса баланы қабылдай алады. Ал келесі айдан бастап аудандағы 3 мектепке автобус берілетін болды. Білім ордасынан қашықта тұратын оқушыларды қоғамдық көлік тегін тасиды. Шаһар басшысы мұндағы медициналық қызмет көрсету сапасын арттыруға да ерекше ден қойылғанын айтты. Осылайша биыл 200 адамға арналған 2 дәрігерлік амбулаторияның құрылысы аяқталмақ. Алатау ауданы халқы үшін тағы бір өзекті мәселе тұрғын үйлерді орталықтандырылған ауыз су мен кәріз жүйесіне қосу. Қала әкімі бұл шаруаны бір жақты ету үшін жоспарлы жұмыс жүргізіліп жатқанын жеткізді. Самғау және өжет бойынша канализация желісін толық іске қосу үшін 5 канализациялық сорғы станциясы салынып жатыр. 2023 жылдың соңына дейін аяқтау жоспарланған. Бұл қосымша 7500 жеке тұрғын үйдің сапалы сумен канализациямен қамтуға мүмкіндік береді. Мегаполис басшысы сондай-ақ биыл Мөңке би көшесінде жол айрығы құрылысының басталатынын айтты. Сайын көшесін ұзарту да жоспарланыпты. Бұл Рысқұлов даңғылы мен Момышұлы көшесіндегі көлік легін айтарлықтай азайтуға ықпал етпек. Ал өндіріс саласындағы кадр тапшылығы мәселесін оңтайлы шешу жолында аудандағы индустриалды аймақта 2 колледж бен жатақхана құрылысы басталмақ. Қала әкімдігі тарапынан былтыр сатып алынған 450 қоғамдық көліктің 90% осы Алатау ауданы тұрғындарына беріліпті. Нәтижесінде 4 бағыт бойынша 52 автобус жаңарған. Халық қатысатын бюджет бағдарламасының биыл да жалғасатынын айтқан шаһар басшысы алда атқарылар шаруаларды жіпке тізді. Халық қатысатын бюджет бағдарламасы бойынша 37 жобаны іске асыру жоспарланған. Оның ішінде балалар алаңдары мен воркаут, футбол алаңдары, баскетбол және волейбол, жаяу жүргіншілер аймақтары, саябақ және тағы басқа салынады. Аула ішіндегі аумақтардың жағдайын жақсарту үшін шұңқыр үстіндегі 45 контейнерлік алан орнатылып, 23 аулаға ағымдығы жөндеу жүргізіледі. Сондай-ақ Саял мен Ақбұлақ шағын ауданы микроаудандарында қалған 63 үйдің фасадтарын жаңарту аяқталады.